Күнментің теңеліп, Самарқанның көк тасы жібеген тұста замана көшіне лескен халқымыздың қасиетті мейрамын қалай тойласақ та келісті. Әз наурыз Ақжайық атырабында да ерекше көңіл-күйде өтіп жатыр. Біздің Оралдағы тілшіміз Талғат Серікқалиұлы мерекелік іс-шаралардың барысын баяндайды. Биылғы наурызды жайық жағалай қонған ел жылдағыдан да ерекше көтеріңкі көңілгейде қарсы алып жатыр. Жалпы өңірдегі мерекелік шаралар 14-ші наурызда көрісу күнінен бастау алса, мейірімді көктем жобасы аясында көптеген қайырымдылық акцияларды ұйымдастырылды. Бұл күні жаңа алаңда ақшаңқан киіз үйлер тігілді. Қыз жігіттер алтыбақан теуіп, қариялар наурыз күнгі ақ батасын берді. Ұлыс оң болсын, ақ бол болсыннан басталған ағыл тегіл ақ тілек әр көңілден ақтарылды. Жеті қазында жеті дәмін деп айтамыз ғой. Қасиетті көже, наурыз көже бір ішеді. Наурызда халқыма наурыз құтты болсын деймін, ақ мол болсын. Биылға келген тау жылы баршамызға да жақсылық әкелсін деймін. Мен сияқты жастарымыз керемет асыға күтетін мейрамдардың бірі ол наурыз мерекесі. Наурызымыз құтты болсын, жаңа жылымыз, жаңа жылдан жаңа жылға жете берейік. Осы наурыз мерекесін барлық ұлт тойлайды. Біздің Қазақстанда енді көп ұлтты мемлекетпіз. Сол сияқты өзімде мен Украина киімін киіп, енді наурыз мерекесін тойламақшы болып келіп тұрмын. Халыққа мерекелік көңіл күй сыйлауда облыс өнерпаздары аянып қалған жоқ. Ақшақар бейнесінде киінген 40 қыз қысты бейнелей билесе, оларға кейін қосылған түрлі түсті киімдегі тағы 40 қызғалдақ қыз көпшілікке көктемнің келгенін ұқтырғандай. Табиғаттың жаңғыру сәтін бейнелеген наурыз аңыз атты композиция, сал серілер салтанаты, жұлдызды күн шарасы бәрі де көптің көңілінен шықты. Ең бастысы ниет оң, ақ мол. Тайқазан толы наурыз көшеге 9 түрлі дәм қосылып жұртшылыққа ұсынылды. Қысқасы жер дүниені жаңартып, көңілдің кірін тазартып келетін мереке өңірімізде бар сән салтанатымен өтіп жатыр. Жайық жұртының жаңа жылдан күтері тек қана жақсылықтар. Бастысы елде молшылық пен құт қамбамыз алтын дәнге толса дейді жерлестеріміз. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.